5 жыл болды, деді Арманбек күрсіне тіл қатып. Сәл тыныстап алды да, құлаққа жетер-жетпес бәсең үнмен тағы да бірдеңені күбірледі. Өз ойына өзі шомып, бей-жай күйде отырған Еркегүл әдепкіде бұл сөздердің мағынасын түсінген жоқ. Күйеуінің өзіне суықтау көзбен үнсіз бажырая қарағанын сезді де: «Не дейсің, немене?» – деді кідіре сөйлеп. Тақ еткен қысқа ғана жауап: «Не, ұмытып қалдың ба сенің Қабыкеновтер әулетіне келін болып түскенің?» «Ах, құрғыр-ай, не деген иіс алмас едім, есімнен тарс шығып кетіпті ғой. Мұның артында анау әңгіме тұр ғой, сол тұр ғой. Қап, әттеген-ай!» Еркегүл өз ырқынан тыс лып етіп орын атып тұрды. Күйеуінің қасына қалай жүгіріп барғанын да байқай алмаған. 5 жылдық мерейтоймен құттықтап емес, жұбата сөйлеп, көңілін алаңдатып бірдеме айту керек сияқты. Бірақ аузына жібі түзу оңды сөз де түсе қояды ма екен? Ас-су қамымен жүріп, анда-санда көзінің астымен жасқана қарап қояды. Күйеуінің қабағын алыстан торыған түрі. Шай үнсіз ішілді деуге болады. Шай емес, әркім өздерінің суық ойларын кері жұтып отырғандай. Орындарынан тұра бергенде Арманбектің кеудесінен тағы да «ух» деген ауыр леп сыртқа тепті. Жас еркек адамға, тепсе темір үзетін атан жілік сымбатты жігітке жараспайтын ауыр күрсініс. Ыдыс аяғын сылдырлата түсіп, теріс айналған Еркегүлдің жанары мұнартып кетті. Ас үйдің қабырғасындағы шағын айнадан байқағаны: қысықтау көздерін оңай толтырып үлгеріп, төмен қарай дереу лықси жөнелген жас тамшылары. Арманбектің дәл қазір жан жегідей жеп, тынысын тұншықтырып, булықтырып тұрған арманның не екенін атап айту шарт емес. Қолмен қойғандай, бәрі де белгілі жайт. Үйде оңаша қалған жас келіншек булыққан күйін одан әрі тежей алған жоқ. Бар ащы зары, ішектегі күйігі сыртқа қарай лап етті де, запыран болып ақтарылды. Арманбекте не өкпе бар? 5 жыл бойы төзіммен күтуде, бірақ күткен көрінер емес. Қайтесің, тағдыр ғой деп тікелей тағдырға жаба салуға болар еді. Үлкен кісілер, ағайын туғандар солай деп айтып та жүр. Әлі жассыңдар, болашақтарың алда деп жұбата сөйлейтіндер де аз емес. Иә, жай айтылатын жаттанды сөзге не дауа? Не десе де дей берсін. Бірақ, иә, бірақ бұның тағдыр емес екенін, бар кінәнің өзінде екенін Еркегүл ғана біледі. Соңғы сыныпта оқып жүрген гүлі. Жастық жігер, асау сезім, ақыл сананы тұмшалап билеп алып, өктем билік құрып тұрған уақыт. Мектептің соңғы жылы, жас жігіттердің арасынан жұбын таба алмай, жеке дара саяқтап жүрген бойжеткен жоқтың қасы десе де болады. Әкетіп бара жатқан ерекше қасиеті айғайлап тұрмаса да, Еркегүлдің де қол ұстасқан жігіті болды. Кім екенін, қайдан шыққанын, аты жөнін тәлпіштеп айтудың қазір де қажеті не? Әйтеуір бірінсіз бірі тұра алмайтын сияқты еді. Ауылдың бой жете бастаған көп қыздарына тән тіршілік: ағаларын алыстан айналып өтіп, шешесінен шеттей қашып жүріп, мұғалімдеріне із тастайтын дәлелсіз себептер айтып, кешке қарай жиі-жиі кездесуге шығушы еді. Бір-біріне тартқан албырт асау сезім, көзсіз құштарлық артынан неге апарып соғатынын түсінбеді ау десе болмас, бірақ мәніне жете көз салмаған сияқты. Мектепті бітірместен ақ сезіп еді жағдайдың қиындығын. Жүрген баласы оқуға жүрем деп абитуриенттердің алдыңғы легімен алыстағы қалаға аттаныпты. Бар сенгені, болған сырдың бір түйін тастамайтын, ақтарып айтқаны, ағарып айтқаны сөз жастайынан жақын көретін немере әпкесі еді. Оның кесімі жалғыз-ақ болды: «Құтыл, өзім көмектесем, масқара болатындай ештеңе жоқ, болашағыңды ойла». Тығырыққа тіреліп, одан шығардың амалын таба алмай аласұрған жас қыз үшін әпкенің айтқаны ата заңнан кем болған жоқ. Көзді жұмып тәуекел етті. Өзінің сол бір ауыр күндеріндегі бар ойы, ышқынған жалғыз мақсаты да сол болатын. Аудан орталығындағы бір дәрігер арқылы ешкімге сездірместен түсік тастатты. Бұдан кейін ойы кідірместен өзінің көзін құрту болатын. Содан дереу маңайда алғаны қала жақ. Алматы емес, Астана емес, таныстары аз кездесетін басқа қала. Жастықпын екпіндеген жігерлі күндері уақыттың да, қыздың да аяқ қолын жерге тигізбей алға қарай дедектете жөнелді. Қызығы, думаны мол студенттік шақ, бірде тоқ, бірде аш, қызықты күндер. Содан соңғы курста Арманбек екеуі бір-біріне алыстан көз тастады. Сымбатты денелі, қабағы қалыңдау, шықшыты кең, сұрса жігіт, бойы жұмбаққа толы тылсым жан секілді. Біреуден ілгері, біреуден кейін көрінетін қарапайым қалыпта Еркегүл де ажарсыз қыз емес. Бойындағы бар міні көзінің қысықтығы болмаса, оның да амалын тауып, бүгінгі күннің талаптарына сай келтіріп бояп қоятын. Оның бәрін қойшы, үйленгендеріне міне бүгін тура 5 жыл толыпты. Бірақ үйдің ішінен былдыр-былдыр бөбек үні естілмейді. Неге бақырып шақырып, аттандап жылап, есік пен төрдің арасын ыбырсытып жататын бала жоқ. Тағдыр десе, тағы да үлкендер. Сол тағдырдың осынау ауыр үкіміне Арманбек те мойын ұсынған сыңайлы. Тек ауыр күрсінді. Келіншегінің бетіне тік қарай алмай алып қаша беретін тұнжыр көзқарасы. Сол күні кешкісін күйеуінің көтеріліп басылып тұрып, апай төсін құшақтап жатып, «Арманым», деді Еркегүл ақырын ғана. Дауысы әдеттегіден жіңішке түсіп, біртүрлі нәзік шықты. Осы біз бала асырап алсақ қайтеді? Ауыр мінезді жігіттің қастары дір ете түскендей болғанымен бірден жауап бере қойған жоқ. Төбедегі көзге көрінбес асылын түсінбегендей шалқасынан ұзақ жатты да, «Рас, мынауың идея екен», деп қаттырақ дауыстады. Екеуі осы мәселені қанша сөз еткенін кім білсін, әйтеуір ұзақ сөйлескен сияқты. Талығып барып, түннің бір уағында ғана көз іліккен. Әңгімені ұзаққа созған жоқ. Әрқайсысы өз ата-аналарына хабар беріп, ақылдасқан болды. Тіпті олардың ақылдарын бұл жерде қажеті де шамалы сияқты еді. Бөбекхананы асықпай аралап жүріп, ақыры дегендеріне қол жеткізді-ау. 2 айлық қыз бара. Дәрігерлердің берген қорытындысы бойынша денсаулығы жақсы. Солақ екен, үйдің ішіндегі неше жылдан бергі қабырғаларды керіп, сіреп тұрып алған қызарлы тоң лезде сейіліп сала берді. Қабағын қарс жауған беймәлім көңілсіз көлеңке де әлде қайда зым-зия жоғалғандай. Екеуі мәз мейрам. Жас нәрестемен бірге ілесе кірген қабат-қабат қалың шаруа да үйдің ішін үйірмен толтырып алып кетті. Жас баласы бар отаудың бел жаздырмас белгілі қар баласы. Әсіресе төбеден төнген қара бұлттай бір-біріне тақаса түйіліп, түйісіп жатып алған қалың қабақтардың жазылғанын айтсаңшы, бұрынғыдай күрсіне бермей күліп сөйлейтін Арманбек енді мүлде басқаша жан сияқты. Өз айтқандай, Қабыкеновтер әулетінің бақытты бір шағы еді ол. Бірақ амал не, ол шақ ұзаққа созылған жоқ. Бірер ай өткеннен кейін Арманбектің Маржанға кішкене қыздың атын жас жұбайлар өздерінше осылай қойған деген мейірімі сарқыла бастады. Енді бұрынғыдай көп қолға ала бермейтін болған. Алғашқыдай ескен арсалаңдай кірген бойы жалаяққа жатқан бейкүнә нәрестенің асты үстіне түсіп еркелетпейді. Мейірлене келіп, мекірене иіскегенде де Еркегүл оны байқамайды. Әлде бала ұнамай жүр ме екен деген оймен суыртпақтап сыр тартып көріп еді, естіген жауабы біреу-ақ. Бәрі прекрасно, тамаша, тек әншейін. Бар гәпті бүгіп, тұншықтырып жатқан сол әншейінде деген сөз сияқты. Кішкене Маржанды айтасыз, Арманбектің үйдегілермен қарым-қатынасы да басқа бір өзгерістің лебі еседі. Оны Еркегүлдің аңғарғаны бірер күннен кейін. Сөйтсе, Арманбек бұның өзіне де салқын тартып қалғандай. Алғашқыда еміреніп әкетіп бара жатса да, анда-санда «Еркеш, Ерико» деп келіншегін алдына отырғызып еркелетіп тұратын. Көңілі түскенде әулетті мығым қолдарымен қыса құшақтап, жоғары серпіп алатын. Бала көтермей жүрген жылдары «Уайым қылма, әлі жаспыз ғой» деген сипаттағы жұбату сөздеріне қанжығасында даяр бір сөздер тұрушы еді. Ал соңғы айларда бір түрлі суынып, сыртын беріп, сырғақсып жүр. Тағы да ана бір кездердегідей, уайым басқан сәтіндегідей тартына сөйлеп, жоқтан өзгеге тарыла қалды. Әлде намыстана ма екен? Өзінен болмай асырап алғанда біреулердің айдап салуы мүмкін-ау. Еркегүл осы болжамына берік тоқтады. Иә, былай қарап тұрсаң, басқадай себеп жоқ секілді. Өзі ашылып ештеңе айтпайды. Бір мәселені екі рет сөз қылуды жақтырмайтын күйеуінің мінезі өзіне белгілі. Ақырып жіберіп, бетінен ала түсуге әзір. Мылжыңдап сөйлей бересің, түп-түгел өзіңді кінәлі етіп шығарып, ағаш атқа оп-оңай мінгізе салмақ. Мұндайда Еркегүлдің ұстанатыны аш бәледен қаш бәле қағидасы. Үйдің іші нәрестенің қыңқылына толғанымен сұрғылттанып алған сүреңсіз күндер қайта басталды. Әйтеуір Еркегүлдің ойын бөлетін қазіргі жұбанышы, алданышы. Жұмыстан баяғыда-ақ декреттік демалысқа шыққан ол ендігі уақытының қалай өтіп жатқанын ажыратуға дәрменсіз. Маржанда ширап, әпіл-тәпіл жүруге қам жасағысы келетін сияқты. «Тұсауын кесу керек», деді бір күні Еркегүл. «Қай күнге белгілесек екен?» Тұжыраңқы кезде күйеуінен қолма-қол жауап алу оңайлыққа соқпайды. Дегенмен келіншек бұған мойынсұнбастан сәлден кейін әлгі сұрағын тағы қайталады. Ақыры естіген жауабы тым мардымсыз болып шықты. «Білмеймін, өздерің шешіңдер. Бұл өзі әйелдердің шаруасы емес пе?» Осыны айтты да, Арманбек қолындағы пульттің нүктесін басып, жалп-жалп еткізіп, теледидарды ауыстыра бастады. Ұзамай шағын отаудың шатқаяқтап тұрған әлсіз шаңырағына жай түсті. Жаздың әдемі бір күнінде Арманбек әдеттегісіндей төмен қарап, тұнжырап отырды да, кесімді сөзін бірақ айтты. «Мен кетемін», деді жуандау даусы дірілдеп. «Сөйтпесе болмайын деп тұр. Маржан екеуің бірдеме ғып, өз күндеріңді көресіңдер. Өзім де көмектесіп тұрамын ғой». Балалы болғандарына жарты жылға жетер-жетпес қана уақыт өткен, нәрестелік өмірдің ыстық суығы әлі басыла қоймаған, керісінше қызығы көбейе түскен кезде өзін бұрынғысынан әлдеқайда бақытты сезінудің орнына не оғаштығы бар? Кеудесі күмбірлеп күй шертіп тұрмаса да, Еркегүл алақайлаудың аз-ақ алдында емес пе еді? Сондықтан Арманбектің мына сөзінің ашық күнгі найзағайдан несі кем? Біреу құлақ шекесінен жақсылап тұрып қондырып жібергендей, тәлтіректеп барып диванға гүрс ете қалды. Қайта Маржанның қолында болмай, манежде жатқандығын айтармысың? Ішкі жағынан шыңғырып жеткен әлде бір үн «Жоқ, олай емес, мүмкін емес» деп атой салып аттандай тұрғандай. Көз алдының қарауытып, айналасының жалқы сәтте ғана шыр айналып, шарықтап кеткен несі? Құдай басқа қатынның басына бермесін, еркектің миына кету туралы ой түссе, біткен екен ғой. Артынан естісе, әңгіме былай болыпты. Арманбек қыз келіншектің көзінен қаға беріс тасада қалатын жігіттердің санатынан емес. Өзі бедеу әйелдің күйеуі болса, басқа біреуден белін суытпай, салтаңдап қалай бос жүрсін? Маржанды үйге әкеліп, мәре-сере болып жатқан кезде бұл әңгімені естуге Еркекүлдің мұршасы бар ма еді? Сөздің қысқасы, бұлардың үйінде нәресте қалай